жиналған күй сүйер қауым, өнер сүйер қауым. Биылғы жылы батыс өлкесінде күйдің төрегейлерінің атасы атанған, күйдің бапасы атанған Дәулеткерей Шығайұлы атамыздың 205 жылдық мерейтойы. Енді оның ертең Батыс Қазақстан облысы бұйырса жаз айларында өздері іс-шара өткізеді. Алматы консерватория құрманғазы қазақ ұлттық консерваториясында өткізеді. Енді біздің осы қара шаңырақ бізде де колледж институтындағы қазақ ұлттық өнер университетінде осы дәстүрлі музыка өнері факультеті, соның ішінде домбыра кафедрасы. Ол жерде Айтжан ағайымыз бар, Тұрар ағайымыз бар, Абылғазы ағайымыз бар, Марат ағайымыз бар. Барлығы осы кафедраның атынан деп кеше ғана дүниеден өткен Орынбай Кәріұлының шәкірттерімен қосылып Бапас күйлері деген атпен бүгінгі концертімізді өткізейін деп жатырмыз. Концертке қош келдіңіздер. Бүгінгі күйдің барлығы күйдің бапасының, яғни Дәулеткерей атамыздың күйлері болады. Алғашқы сөзді ортаға сонау Наушқа Бөкейхановтан күй алып қалған Қали атамыздың, Қалижан Тілеуов атамыздың қолынан 3 адам күй үйренсе, бірі Шәміл Әбілтаев, екіншісі менің ұстазым Қаршыға Ахмедияров, екінші арамызда отырған Айтжан ағамыз, профессор Айтжан Тоқтаған ағамызға ортаға шығып сөз берсек. Қымбатты балалар, ұстаздар, бүгін саны мүмкін аз болуы мүмкін, бірақ нағыз тыңдаушылар келген сияқты ғой. Мына университетімізде бір жақсы дәстүр қалыптасып жатыр. Мұғалімдер, ұстаздар дәрістер өткенде еске алып, дәстүрлі өнеріміздің өткенін, бүгінгісін, болашағын студенттерге жаңа түсіндіріп, қосымша сондай көмек оқу ретінде көрсетіп жатқан бір жақсы бастама. Біраз нәрсе өтіп жатыр, енді бүгін де соның жалғасы. Бақытжан ініміз осыны бастап, марқұм Орынбай Кәріұлының бастап кеткен бастауы бар екен. Бапас күйшінің сол нелерін жинақтастырып, бір еңбек еткісі келген бар мүмкін. Оқушыларына үйретіп, біраз нәрсе істеп жүрген ғой. Жатқан жер жарық болсын, кез келген осындай істелген нәрсе ол болашақтың игілігі ғой. Енді қысқаша айтатын болсақ, Ахмет Жұбанов айтқан 7 мектептің біреуі осы Дәулеткерей мектебі. Яғни төре күйлерінің мектебі, биязы күйлердің мектебі. Бұл бір ерекше мектеп. Домбыраның композициялық буындарын өте үнемді пайдаланған бір ғажап үлгідегі мектеп. Бұл кісінің орындаудағы үлгілері, кейін жаңағы әлікейлер жалғастырған үлгілер бір солар арқылы күйлері әрі қарай дамыған бір ғажайып мектеп. Енді көп айтуға да болады, аз айтуға да, бірақ қазір Бақытжан өзі лекциясында айтады, оқушыларым жаңа орындайды. Мен айтайын дегенім, ерекшеліктер бар ғой. Мысалы, Құрманғазыны Жалдықара деп атаған лақабаты, Дәулеткерейді Бапас деп атаған, Еспайды Тазбала деп атаған, есімде Тәттімбеттің лақабаты Жантелім болса керек. Осындай атаулардың өзі, кейде көбіміз білеміз, кейде біле бермейміз. Осылардың бәрі оқушыларымызға түсінікті болу үшін осындай сабақтардың, осындай дәрістердің мәні өте зор. Бүгін осы мәселелердің біразы айтылып, өмір жолы Дәулеткерейдің, оның ұстанған жаңағы мектебі, оны жеткізушілер, әсіресе Наушқа Махамбеттер сияқты азаматтар кезінде Ақаңа келіп, көптеген күй берген 34-44 жылдары жаңағы
Қали ақсақал, Науша бәрі бірге болған ғой. Содан қалекеңдер Наушадан көп күй үйреніп қалған. Науша деген сол бірден бір Дәулеткерейдің мектебін жеткізуші деп айтылады ғой. Мысалы, Құрманғазының байжымасын Оқаптың байжымасы деп атаймыз, жақсы тартқандықтан. Дәулеткерейдің байжымасын Наушаның байжымасы деп атады. Ол бекер болмау керек қой. Наушаның байжымасы деп аталу үшін Науша керемет орындаған ғой. Ол әрине авторларынан таласып отырған жоқ, просто орындау сол керемет болғасын Наушаның байжымасы деп халық арасында атап кеткен. Осындай адам жеткізген күйлер қазір бүгін біздің оқу жүйемізге кіріп, ғылыми айналысқа түсіп қазір үйреніп жақсы болып жатыр. Осы жолымыз енді гүл бітсін. Жастар қазір, Құдайға шүкір, керемет. Орындаушылық техника жеткілікті. Енді сол жақсы техниканы зерттеп, зерделеп, түсініп, ары қарай осы біздің ғасырымызда соны бір ыңғайлайтын болсақ, бұл нұр үстіне нұр болар еді. Соны осы кештің мақсаты да осы Бапас күйлерін, жаңағы 7 мектеп атанған Дәулеткерейдің бір мектебі, сол Дәулеткерей, осы мектептің үлгісі ары қарай жақсылап, жалғасып, оқушыларымызбен, студенттерімізбен, болашақ зерттеушілерімізбен ары қарай дами берсе екен деген ниет үстінде осы бүгін кеш ұйымдастырылып отыр. Жігіттерге табыс тілеймін. Бақытжан бастамаға саған да табыс тілеймін. Рахмет. Ал енді құрметті күй қауым, ортаға шәкірттерімізді, студенттерімізді шақырайық. Ортада табыс бастаған былтыр мен осы жетекшілікке алған Орынбай ағамыздың шәкірттерін шақырайын. 7 ұл мен қыз ортағыларыңызға шығады. Қолынан келгенше Орынбай ағамыздың үйретіп кеткен күйлерін бүгін кеш барысында тыңдай отырасыздар. Халықаралық байқаулардың лауреаттары ортада. Орынбай ағамыздың шәкірттері Қазақстанның еңбек сіңіріп бүгінгі күйді орындайды. Алғашқы күйді домбырашылар ансамбльмен тыңдайсыздар. Сержан ағамыздың айтуы бойынша Дәулеткерей бірде Астрахан жағына барып, сол жерде Өскенбай күйшімен кездескен деседі. Өскенбай күйшіден күй сұрағанда Өскенбай халық күйі түркмендердің әуен сазын үйреніп, Көреғлы деп бір күй тартқан деседі. Сол Көреғлыны Дәулеткерей ертесі күні тонның ішкі бауын сыртына айналдырып, өзіне екінші күй болып тартып бергенде басын шайқады дейді Өскенбай. Соны күйді Дәулеткерей Көреғлы аталып біздің арамызда түркмен күй болып жеткен. Бұл күйді алғашқы Затаевичтің еңбегіне 1923 жылы Махамбет Бөкейхановтың жеткізуінде бізге жеткізген. Ал енді кейінгі Қария атамыздың орындау үлгісімен, одан кейінгі бертінде де Құрманғазы оркестрінде орындалған нұсқа бойынша, оркестрдің нұсқасы бойынша біздің қыздар мен жігіттер орындайды. Ал тыңдап көріңіздер. Болғаннан кейін Дәулеткерей атамыз
Дәулеткерей Шығайұлы 1820 жылы қазіргі Батыс Қазақстан облысы ішкі бөкей ордасы дейді, қазіргі Орда ауданындағы Қарамола деген жерде дүниеге келген дейді. Бұл еңбектерде академик Ахмет Қуанұлы Жұбанов та жазады, бұл еңбекті Петр Васильевич Аравиннің кітабында жазылады, және бұл еңбекте Дәулеткерей атамыздың туған жылы туралы Тарақты Ақселеу Сейітбек атамыздың күйші жүрген деген кітабында жазылған. Енді Дәулеткерейдің шыққан тегіне келетін болсақ, атақты Әбілқайыр ханның Нұралы, Ералы деген екі ұлы болған дейді. Соның үлкен баласы Нұралыдан 3 бала туылады: Абылай, Бөкей, Шығай. Енді осы Шығай атамыздың кіші баласы Дәулеткерей. Дәулеткерей атамыз сол Жәңгір ханның әкесі Бөкейдің салып берген үлкен Бөкей ордасындағы сол жерде салынған алғашқы мектепте оқып, орысша, қазақша хат таныған адам. Және сонымен қатар сол жердегі келетін орыс үлкен дворяндары дейді, жаңағы қазіргі үлкен ауқатты кісілердің, солардың шығармашылығымен танысқан, солардың және орыс музыкасымен әр жағын батыстың европалық музыкамен танысқан, және орыстың аспаптарында орындаған дегенде деректер бар. Және Дәулеткерейдің шығармашылығына тоқталатын болса, Дәулеткерейдің шығармашылығы бізге 3 кезеңге, Петр Васильевич Аравин еңбегінде 3 кезеңге топтастырды. Алғашқы кезең 1840 жылдан басталған кезең, яғни 20 жылғы болса, 20 жылдан бастап 55 жылға дейін 15 жылдың ішіндегі кезеңіне бұл Жәңгірдің мектебі, яғни сол Бөкей ордасындағы мектеп қалыптасқан, сол жердегі Мүсірәлі деген күйшінің қолынан күй үйренген деседі. Және сол аймақта өскен, сол аймақта туып өскен Байжұма, Соқырешжан сынды күйшілердің де күйдің формасымен танысқан адам. Енді Дәулеткерейдің алғашқы күйлеріне бұл қыздар тақырыбы, яғни әйелдерге арналған күйлер. Айтатын болсақ, Қосалқа, Қызақ желең, жеңгелеріне шығарған Жеңгем сүйер. Оны енді қазір айта жатармыз, Көркем ханым, және Дәулеткерей атамыздың шығармашылығын жазған академик Ахмет Қуанұлы Жұбановтың кітабында Қаражан ханымды Дәулеткерейдің кітабы деп береді. Ал кейінгі еңбектерде біз Қали атамыздың жеткізуінде Мәменнің күйі деп жүрміз. Ал Затаевичтің кітабында Қаражан ханымды Мүсірәлінің күйі деп береді. Енді бұл кімнің күйі екені, ол уақыттың еншісінде болашақта біздің зерттеушілеріміз ара жігін ажыратып жатыр. Сондықтан енді осы Дәулеткерейдікі деп берілгеннен кейін біз осы күйлерге тоқталамыз. Бірінші күйлерді орындайтын ортаға халықаралық шабыт фестивалінің лауреаты Қобыш Мұхитов атындағы байқаудың бас жүлдегері Құдайберген Табыс Дәулеткерей атамыздың Қосалқаның 2-3 түрін тартып береді. Бұны жас мектептегі біздің музыка мектептерінде балдар орындайды деп көңілдеріңіз түспесін. Бұл күй түсінген адамға Дәулеткерейдің нағыз күйдің формасын көрсететін күй. Ал енді кезекті күйге берейік.
Рахмет. Келесі тыңдайтындарыңыз Қаражан ханым. Бұл күйде Ахмет Қуанұлы Жұманов атамыздың айтуынша Дәулеткерей атамыздың бәйбішесі Ырысбикеге арналған дейді. Бірақ атын Қаражан деп айтатын өзі. Сол Қаражан ханымды табыс бізге Қалижан Тілеу атамыздың үнтаспасының негізінде Орынбай ағамыздың үйреткені бойынша тартып береді. Тыңдап көріңіздер. Енді осы қыздар тақырыбына арналған күйлердің ішінде Дәулеткерей атамыздың Ақжелең, Қызақ желең сияқты күйлері орын алған. Ақжелең күйін мысалы Дәулеткерей атамыз Ақбала деген өнерлі сұлу қызға арнаса, Қызақ желеңде сол сарайдағы өздерінің бойжеткен құрдастарына, сол сарайдағы қыздарға арналған деседі. Осы енді Қызақ желеңді ортаға орындауға Серікбаев Ерасылды шақырамыз. Бұл күйді бізге жеткізіп алып келген Науша Бөгейханов. Науша Бөгейхановты таныстыра өтейін. Науша Бөгейханов деген Дәулеткерейдің туған жиені деген мәліметті бізге Ақселеу Сейдімбеков атамызды айтады, және ол Аравинің еңбектерінде де жазылған. Яғни Дәулеткерей атамыздың
қарындасынан баласы деп айтылады, яғни жиені туған. Сол енді Дәулеткерей атамыздың көптеген күйлерін махардан алып келген, махар шапар деген күйшіден үйренген Науша Бөкейхан. Енді осы қазақ желеңді Наушадан 34 пен 44 жылдардың аралығында Ғылман Әлжанов деген күйші алып қалған екен. Сол Ғылман Әлжановтың үнтаспасынан Орынбай ағамыздың осы Ерасылға үйреткен, Ерасыл енді сол Орынбай ағамыздың үйреткені бойынша, нұсқасы бойынша тартып береді. Бірақ негізі бұл нұсқа деген әлі Ғылман Әлжановтан келген нұсқа. Енді осы күйді тыңдай отырайық. Енді біздер консерваторияда оқып жүрген кезде осы Дәулеткерей атамыздың күйлерін Қаршығайдан және Дәулеткерей атамыздың Көркем ханым деген күйінің тарихын Ырысбай күйдің қаған деп өткен Ырысбай ағамыздың өзінің аузынан естіп едік. Бір осы оқиғаны айтып берейін. Бірде Дәулеткерей өзінің үйінде бәйбішесіне бір күйді арнаған екен дейді. Сол күйді тартып бергенінде Дәулеткерей атамызға төре мына күйің маған ұнамады деп айтты дейді. Сонда шай құйып беріп отқан жеңгесі қайным-ау, мына күйді ханымың ұнатпаса бұл күйді бізге атасайшы деп айтты дейді. Сонан бұл күй халықтың арасында жеңгем сүйіп қалған күй, жеңгем сүйер болсын деп жеңгем сүйер деген атпен жеткен екен дейді. Одан кейін бір замандарда тағы бір күй тартып шығарып берді дейді. Ол бәйбішесіне ұнапты дейді. Сол күй бізге жеткен Көркем ханым күйі. Енді осы бір қатарынан екі күйдің шығу тарихы емес, бізге жеткен
тарих қой. Соны енді ортаға жеңгем сүйерді орындауға Дина Нұрпейісова атындағы қалалық байқаудың лауреаты Әнуарбекова Динараны шығарамыз. Динара келіп жеңгем сүйер күйін тартып берсін. Тыңдағандарыңыздай, бұл күйдің бізге жеткен екі нұсқасы бар. Бір нұсқасы классикалық үлгісі, Қалижан Тілеуов атамыздың орындау үлгісі. Ал мына Динараның тартқаны бұл Затаевичтің кітабындағы Науша атамыздың Затаевич жазып алған нұсқасындағы үлгісі. Сондықтан түсіністікпен қарауларыңызды сұраймын, күйді неге бұзды деп өкпелеп ренжіп жүрмеңіздер. Енді келесі орындалатын жаңағы айтқан Көркем ханым. Көркем ханымның бізге жеткен екі нұсқасы бар. Біреуін Дәулеткерейдің өзінің ұлы, 3 баласы болған Дәулеткерей атамыздың азамат, ең үлкені Саламат Керей болған, одан кейін Азамат Керей болған, 3-ші баласы Салауат Керей. Дәулеткерейдің көп күйлері Салауат Керей атамыздан жетті дейді. Салауат Кереймен кезінде Дина анамызда күй тартысқан көрінеді. Сол Дина атамыз Дәулеткерейдің баласы Салауат Керейдің қолынан үйреніп тартқан, үйренгені Көркем ханның нұсқасын біз білетіміз Дина жеміздің орындауында. Екінші нұсқасын Науша, Дәулеткерей атамыздың жиені Наушаның орындауында Қалия ақсақалымыз кезінде біздің ұстаздарымызға, осы ортада жатқан Айтжан ағайға, Шәміл ағайға, Қарша ағайларымызға жеткізген нұсқасы. Бұл күйдің кейінде Рысбай Ғабдиевтің тартып жүрген нұсқасы да бар. Енді ортаға 43-ші республикалық жас орындаушылар байқауының лауреаты Үмбетова, 44-ші республикалық жас орындаушылар байқауының лауреаты Үмбетова Нұрайын шақырамыз. Көркем ханым жаңағы айтқан ұстаздарымыздың нұсқасы бойынша кем-кетігі болса айып етпеңіздер, кешіріңіздер. Біз енді әлі жаспыз, күйшілікке енді қадам басып келе жатқан жастарымыз, сондықтан түсіністікпен, туысқаншылық көзқараспен қарауларыңызды сұраймыз.
Енді Дәулеткерей атамыздың жалпы қыз келіншектерге арнаған күйлерінің осы соңғы қатарына жататын күйлердің бірі Құдаша. Құдаша күйін бізге бұл күйді алып келген сол Дәулеткерей атамыздың жиені Науша Бөгейханов болса, Наушаның қолына үйренген Қалежан Тілеуов. Қалежан Тілеуовтың үлгісін қазір осы біздің ортаға тартуға 4-ші курс студенті Нұрғалиев аңсаған шығар. Қабыл алыңыздар. Ой, сау бол. Дәулеткерей атамыз 1855 жылы Жәңгір хан дүниеден өткеннен кейін өзінің ағалары Көшекқали Өтептердің қасына барады. Солда жүрген кезінде Ващенко орынбор генерал-губернаторының көмекшісі Ващенкомен дос болады. Сол достықтың әсері ма, әлде кейінгі сол ел билеушісіне араласқаннан кейін Дәулеткерейді ағасы Көшекқалидан кейін 1861 жылы Қызылқұрт елінің билеуші, яғни аға сұлтаны қылып сайлайды. Сол 1861 жылдары Қызылқұрт елінің маңайына барғаннан кейін сол елде жүріп, Соқырешжан, Байжұма сынды күйшілердің күйлерімен танысып, сол жерде алғашқы өзінің сол елдің дәстүрімен күй шығару формасына жаңадан күй шығара бастайды. Сол жерде біршама күйлер дүниеге келеді. Атап айтатын болсақ, аңшылық, яғни ол аңшылықтың бұрынғы бізге жеткен аты охота деп айтылған көп кітаптарда. Содан кейін бұлбұл, Құрманғазының бұлбұлдың құрғыр деген сарындас күйлерінің бірі. Одан кейін
байжұма. Осы күйлер Дәулеткерейдің екінші кезеңі, яғни сол ел билеусіне араласқаннан кейін сол бөкейден бөлек ар жағындағы Қызылорда еліндегі қалыптасқан Соқырешжан, Байжұманың, Түркештің, басқа да үлкен дүлдүл домбырашы күйшілердің күйлерін естігеннен кейін әрі қарай өзінің күй шығару формасын дамытқан. Енді осы күйлерді охота деген күйді бізге орындауға 4-ші курс студенті Каримов Жандос шақырамыз. Каримов Жандос бізге охотаны тартып береді. Бұл күйді сол Науша атамыз, көп күйлердің 50 шақты күйді Науша Бөкейханов жеткізген. Охотаны бізге Қали Ақсақал, Қали Жантілеуов атамыз сол Наушаның қолына үйренген. Солай ма Айтжан ағай? Енді соны Жандос бізге тартып берсін, ағасын ел, халық бере жатар. Ал іске сәт Жандос. Ой, сау бол. 1869 жылда қазақтың ұлы күйшісі Құрманғазы Сағырбайұлы мен Дәулеткерей атамыз кездескен деседі. Осы кездесуден кейін Дәулеткерей атамыздың шығармашылық өміріндегі ұлытылмас кезеңдері басталды. Олар бір-бірімен күй тілімен танысып, бір-бірінен күйшілік өнеріне бір-бірінен тікелей әсер еткен деседі. Бұл жазылған еңбектер біздің Ахмет Қуанұлы Жұмановтың ғасырлар тернесіндегі кітапта Дәулеткерей атамыз туралы жазған еңбектерінде жазылды. Енді осы арадағы байланыстан Байжұма, бұлбұл деген күйлер туған дейді. Сол енді бұлбұлды Құрманғазыда бұлбұл күйі бар, Дәулеткерей атамызда бұлбұл күйі бар. Енді осы бұлбұл күйді ортаға орындауға 2-ші курс студенті Үмбетова Нұрай шығып тартып берсін. Нұрайдың орындайтын нұсқасы біздің Дәулеткерей атамыз алғашқы кітабы 2-ші кітабы шыққан жігер кітабындағы Қарша ағайымыздың нұсқасы бойынша.
Екінші күйді орындауға ортаға 4-ші курс студенті Аңсағанды шақырамыз. Аңсаған бізге Дәулеткерей атамыздың күйі байжұма. Бұл күйді халық арасында Наушаның байжұмасы деп айтады. Өйткені жаңа Айшан ағай айтқандай, Науша Бөкейханов бұл күйлерді жақсы орындағаннан кейін халық Наушаның байжұмасы екен деп, байжұмасы деп айтып кеткен екен дейді. Ал Аңсаған байжұманы орындап көріп айтты. Дәулеткерей атамыздың күйлерін бізге жеткізген жаңа айтып өттік қой. Салауаткерей, Әлікей, Махар деген осы үлкен шәкірттері. Соның ішінде Әлікей атамыздың Дәулеткерейдің творчествосынан бөлек өзі де жаңадан күй шығарған. Яғни сол Дәулеткерейдің мектебін жалғастырған. Әлікей атамыздан Қоңырала және Сыбырлақ деген екі күй қалған. Біреуін Қалижан Тілеу атамыз алып қалса, екінші Сыбырлақты Рүстембек Омаров алып қалған. Ағай солай ма? Сол енді Қоңыраланы ортаға тартуға 4-ші курс студенті Әділов Ержанды шақырамыз. Әлікей атамыздың күйі Қоңырала, Дәулеткерейдің шәкірттерінің бірі.
Ержан, рахмет. Дәулеткерейдің күйлерімен сарындас ішкі мазмұны сарындас болып келетін Қауен деген күйші болған. Сол Қауеннің күйін біздің заманымызға жеткізген Дәулеткерей атамызбен шөбере болып келетін атақты мұхит салдың ұрпағы Лұқпан Мұхитов атамыз Қауеннің Сәнәу деген күйін жеткізген. Сол Сәнәуді бұл кісі неге Дәулеткерейді айтып отырып мұхитқа кетіп қалды, неге Лұқпан мұхитқа кетіп қалды деп айып етпеңіздер. Барлығы сол батыс өлкесінен Бөкей ордасынан шыққаннан кейін сол елге бөтен болмағаннан кейін Сәнәуді орындауға ортамызға Серікбай Мирасын шақырайық. Лұқпан атамыздың орындау үлгісімен және Орынбай ағайдың үйретуімен үйренген күйі Сәнәуді тартып берсін бізге. Дәулеткерей атамыздың осы екі кезеңінен кейін ол кісінің 1871 жылдан сол қайтқанға дейін кезеңдерін үшінші кезеңге жатқызамыз. Бұл кезеңдерде Ващенкиге арналған Қос шек, Қоңыр, Топан деген және 1871 жылы
сырлас досы әрі өзінің жиені Мұхаммед Салық Бабажановтың қайтыс болғанына сәйкес Салық өлген деген күйлері шыққан. Өмірінің соңғы кездерінде Дәулеткерей атамыз қос ішек және жігер сынды күйлер шығарған. Бұл яғни елдің ішіндегі трагедия, елдің ішіндегі ауыртпашылықты суреттейтін күйлер. Осы күйлер топтамасының ішінде, яғни бұл Дәулеткерей атамыздың шығармашылығының толысқан кезеңі. Енді осы кезекте жататын күйлерді біз екі күйді орындауға ортаға қазір екі жігіт шақырайық. Бірінші қос ішекті орындауға 4-ші курстың студенті Әлиев Ержанды шақырамыз. Қос ішекті бізге жеткен үнтаспаларда қателеспесем Науша атамызды ғой деп. Ағай солай ғой, сосын Шәміл ағай да орындап жүр, кезінде Рүстембек Умаров та орындап жүр, Әзидол ағайларымыз да орындап жүр. Менің ұстазым Қарша ағайымыз да орындаған нұсқасы бұл. Енді Ержан ағайы үйреткен қос ішекті орындап берсін, тыңдай отырыңыздар. Енді Дәулеткерей атамыздың шығармашылығының шыңы, ең биік шыңы, Дәулеткерей атамыздың жігер деген күйін орындауға ортаға Құдайберген Табысты шақырып көрейік. Табыс Дәулеткерейдің жігерін тартам дегеннен кейін жақсы осы топтың алдына бүгін шығып, батасын үлкен кісілердің алып, Дәулеткерей атамыздың үлкен шығармашылығының шыңын, жігерін орындап көрсін деп бір жағы 4-ші курсты бітіріп жатыр. Сосын болатын баланың бетін қақпа, белін бу деген мақсатпен ортамызға шығарып отырып, ал Табыс іске сәтті.
қазақтың ұғымында батыс өлкесінде жігерден кейін күй тартпайды дейді. Бірақ енді ол дәстүрді біз бүгін бұзайын деп отырмыз. Айып етпейсіздер. Бүкіл ғұмырын күйге арнаған, жақында өткенде ғана дүниеден өткен ағамыз, осы университеттің домбыра кафедрасының негізін қалаушылардың бірі, халық күйші, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, профессор Б.Дүйсенғазиев ағамыз осы Бапас, Дәулеткерей атамызға арналған Бапас күйі бар. Сол күймен бүгінгі кешімізді аяқтайын деп отырмыз. Қабылдаңыздар. Ансамбльмен. Ансамбльмен. Енді рұқсат етсеңіздер, мына отырған қыздар, жігіттердің барлығы, бағана тартқан нұсқаларының барлығы Орынбай ағамыздың өзінің үйретіп кеткен нұсқасы бойынша, сол бойынша тартып берді. Мен ешқайсына мына күйді былай тарт деп айтқан жоқпын. Барлығы ағайынның үйреткен нұсқасы дегеннен кейін ағайын нұсқасымен орындап жатыр. Соған енді бүгінгі кешіміздің, Дәулеткерейге арнаған 205 жылдығына арналған кешіміздің соңын Орынбай ағайымыздың Бапас күйімен шымылдығын жабамыз. Қабыл алыңыздар. Домбырашыларымыздың орындауында. өнерлерің өрісті болсын. Енді бүгін шағын ғана лекция концертіміз Дәулеткерей ағамыздың шығармашылығына арналған. Кем-кетігі болса айыпқа түймеңіздер. Барымызша қолымыздан келгенше атамыздың шығармашылығымен сіздерді таныстырдық деп ойлаймыз. Бұл бір жағынан сыныптық концерт есебінде де болды. Ал егер ортаға шығып ойларыңызды айтамын десеңіз, мархаба, микрофон сіздерде. Ортамызда Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Тұрар ағайымыз. Рахмет. Мынау бағана Айтжан ағамыз басында өте жақсы сөйлеп, жақсы мынау концертті ашып берді. Басы қалай жақсы ашылса, міне концертіміздің мынау жүру барысында сондай өте керемет. Бір жақсы демменен, жақсы леппенен, жақсы мынау сөздерменен тамаша бір
тартымды бүгін кеш болды, тартымды концерт болды. Бағанадан бері мына қарап отырмыз. Енді мынау Орынбай ағайдың өзінің шәкірттері қандай керемет, Орынбай ағайдың өзінің мектебі қандай, кәдімгі тайға таңба басқандай бәрі көрініп тұр. Дәулеткерейдің стилін қандай, Төрегейдің өзінің дамыған, өзінің келеке келген, өзінің дәрежесінде, өзінің мектебінде өте жақсы ойнап бердіңдер балдар, сіздерге көптен көп рахмет. Орынбай ағамыз бір аунап түсіп жатқан шығар, көз алдымызға келіп отыр. Енді мынау 90 ауыз сөздің тобықтай түбірі дейді. Бақытжан, саған көптен көп рахмет айтамыз. Өзің мынау ағамыздың істеп кеткен еңбегін, керемет мынау халыққа ағамыздың мынау пейілін, өзінің дәрежесін, өзінің азаматтық деңгейін, өзінің мынау мектебін, өзінің мынау халық арасына кең тарап кеткен өзінің мынау шәкірттерінің бәрін жоғары дәрежеде атын атап өзіңді көрсетіп жатсың, дәріптеп жатсың. Оның өзіңнің азаматтылығың, өзіңнің көпті көрген, жаста болсаң көпті көрген көрініп тұр. Саған көптен көп рахмет айтамыз. Мынау концерт жақсы өтті. Балдарды сондай керемет. Әр бала шыққан сайын Орынбай ағайдың атын атап отырдың. Саған көптен көп рахмет. Саған мынау көңіліңе, өзіңнің мынау деніңе көптен көп рахмет айтамыз. Дәрежең әрмен қарай жақсы өсе берсін. Мынау талабыңа нұр жаусын дейміз. Көптен көп рахмет. Барлығыңызға да көптен көп рахмет. Енді осы Орынбай ағамыздың кеші дейік, ата сақта болады. Сол кісінің еңбегін балдар сендерге тағы да айтамын рахмет. Сол кісінің еңбегін көрсетіп жатсыңдар. Жақсы амандықта кездесек, ағамызды ұмытпаймыз. Ағамыздың жатқан жері жайлы, топырағы торқа болып, жаны жәннатта болсын деген ниеттеміз. Рахмет, амин айтқаныңыз. Баршаңызға уақыттарыңызды бөліп, алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге мыңда бір рахмет. Амандықта, саулықта болайық. Қазақтың күйінің мәртебесі биік бола берсін әрдайым. Жігіттеріме, қыздарға барлықтарыңа рахмет. Көңілден